келе жатыр. Осымен бітті. Оларға кімнің қожайын екенін көрсетейік. Тобот Икс, алға! Жарайсың, уай! Робот қайнал! Робот қайнал! Қызық алды. Ойын енді басталды. Енді не істейміз? Шамаларың жеткені осы ма? Райан, Кори, жарайсыңдар. Сендерге сенемін. Иә, әлбетте, жеңдік! Тобот. Біз енді ғана бастадық. Төтенше жағдай бола қалса егер бізде көмектесеміз. Қауіп қатер төне қалса егер де сізге дайынбыз. Бізде күш бар, бізде кілт бар, тоботтарға айналатын машина бар. Алға тоботтар! Алға тоботтар! Бізде кілт бар. Алға тоботтар! Бізде күш бар. Тоботтарға айналатын машина бар. Тоботтар! Бізде күш бар. Бізде кілт бар. Алға тоботтар! Иә, бізде бір қалыпты өмір сүріп жатқанбыз. Әкеміз бұзылған көліктерді жөндейтін, ал біз ойынға алданып алаңсыз жүретінбіз. Алайда мектепте жүргенде әкемнің жауапты әрі маңызды іспен айналысып жатқанынан бейхабар болатынбыз. Оның рас, күндіз әке болса, түнде робот инженеріне айналатын. Көрдіңіздер ме, соңғы кездері Дайда қаласында оқыс оқиғалар көбейіп кетті. Мұның артында қылмыскерлер тұрғаны анық. Көздегендері кәсіп. Олар астыртын әрекетке сақадай сай көрінеді. Ал әкем құрастырған тоботтар сол қылмыскерлерді құрықтауға көмектеседі. Сонымен ойынды қалай бастаймыз? Ха, біз басшымыз. Сенің не ойлағаныңды түсіндім. 3-ші сыныптың 2 баласы жаһандағы қылмыспен күресуге арналған ең ғаламат машиналардың басшысы дегенге кім сенсін? Әкемнің ойлап шығарған небір роботтарын көргенде таң қалмау мүмкін емес. Бағымызға қарай бір роботтан емдендік. Қаһарман болу оңай шаруа емес. Бұлай болады деген ой түсімізге кірмеген. Жаңа өміріміз дүбірлі дода секілді. Дегенмен оның да қызығы бар. Сонымен дайынсың ба, Кори? Дайынмын, Райан. Алға, тоботтар, алға! 2 бала, 2 тобот. Сау бол, Райан, ертең кездесерміз. Көріскенше сау Иә. бол. Көріскенше. Сау болыңдар. Ертең дәптеріміз құртар. Ей! Анау әкем ғой. Кешіріңдер. Өзіңе қарасаңшы. Сағат 4-те скрипка, 5-те футбол. Бүгін биге барасың ба? Иә, бірақ алдымен жүрек жалғап алайықшы. Жарайды, үлгеретін шығармыз. Бүгінгі сабақтарың қалай өтті? Айтарлықтай ештеңе, сол күнделікті сабақ қой әке. Иә, бұл күнде әдеттегідей болды әке. Кори үй тапсырмасын ұмытып кетіпті. Өзі маған солай деді. Ол жайлы кейін сөйлесеміз. Амансыңдар ма? Иә, аманбыз. Отыра тұрыңдар. Ей, анау фургон 860 емес пе? Одан да күштісі. Ол фургонның А22 нұсқасы. Мәссаған, бұл үлгідегі көліктер сирек кездеседі. Оны білесің бе? Міне ғажап. А? Бұл не? Тоқтаңыздар! Тоқтаңыздар! Әке! Тоқтаңыздар! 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 Тоқтаңыздар!
өздігінен басқаруға көшу. Сен нені басып жібердің? Ештеңені? Райан, Кори, бұл хабарламаны сендермен бетпе-бет сөйлесе алмай қалсам көрсін деп жазып қойғам. Тыңдаңдар. Бұл арнайы көлік Тобот X деп аталады. Оны мен ойлап шығардым. Егер күтпеген жағдайға тап болсаңдар, ол сендерге қамқор болады. Сонымен, ол өздігінен басқарылады. Бұдан бөлек Тобот X-тің таңғажайып құпиясы ішіне жасырылған. Қазір келем. Кетіп қалды. Апырай, анау Долли мен оның апасының көлігі ғой. Жыламалы жатыр. Бұл не екен? Сонымен, не айтып жатырым? Тыңдаңдар, Тоботтың ерекше қасиеті бар. Оны іске қосу үшін алдымен арнайы кілт керек. Сендерге төсбелгі берген едім ғой. Ол жай төсбелгі емес, Тоботтың кілті. Көліктің сыртында белгісі бар. Кілтті сол жерге салсаңдар, Тобот X іске қосылады. Тобот X бұйрық орындауға әзір. Аналарды құтқаршы, тезірек! Сонымен, соңғы кездері көбейіп кеткен жол көлік апаттары жайлы сұрадың. Оған біздің көлік жөндеу орталығымыздың қатысы бар ма дейсің ғой? Қарапайым механикті бұндай сұрақ неге мазалады екен? Алдымен, соны айтшы. Өйткені мен артымнан із қалдырған емеспін. Мына қоңызды жапсырғанымды ешкім байқаған емес. Артынан оны міндетті түрде қайтарып алатынмын. Қане, басқа не білесің, айт. Басқа ма? Өзің айтқаннан басқа ештеңе білмеймін. Дегенмен, енді бәрі түсінікті болды. Дилак, көрме бөлмесіне келші. Есімің Дилак екен ғой. Иә, әңгімеміз әлі аяқталған жоқ. Енді не істейміз? Түсінсем бұйырмасын. Әкемізді не үшін ұрлап кетті екен? Әлгі Доллидің көлігі болмағанда оларды қайтсек те қуып жетер едік. Иә, оларды құтқара алғанымызға қуаныштымын, бірақ... Мен не деп кеттім? Басқаны қоя тұр. Полиция шақырайық. Не? Ақылыңнан алжастың ба? Оларға өзіміз келдік деп айтпақсың ба? Біз олар үшін аузынан уыз кетпеген баламыз. Бірақ бұл мәселені тек өзіміз шешуіміз керек. Әкем бізге Тоботты қалдырды. Ол бізге сөзсіз көмектеседі. Долли, амансың ба әйтеуір? Жайшылық па? Әлгі жол апатын естіген екенсің ғой. Алаң болмадың, аманбыз. Апам екеуміздің бағымыз бар екен. Алайда, бірдеңелер есіме келе береді.
бәлкім басымыз соққы тиген болар. Әкең үйде ме? Көлігімізді жөндетейік деген едік. Дәл қазір үйде емес, негізі ол жұмысында еді. Шаруасы шаш етектен. Бәлкім оған басқа жол келіп жолғарсың. Рас айтып тұрмын. Әкем қолы тимей жатқанда біреудің мазалағанын ұнатпайтын кісі. Өтінем, келесі жол келші. Қап, ұмытып барады екем. Мынаны әкеңе әзірлеп әкелген едім. Апам аздап көмектесті. Тым болмаса амандасып кетейінші. Мынаны берейін, жүрек жалғап алсын. Жоқ, тоқта, онда кірішу болма. Қойсаңшы. Доли, жоқ! Жарайды, мазасын алмайын. Апама айтайын, өзі хабарласын. Андағыны неғып ұстап тұрсың, әкеңе апарып бер. Кешегі уақиғадан кейін әлі есеңгіреп жүрсің. Төсектен тұрушы болма деп ем ғой. Есіңде ме? Қойыңызшы, апа. Жіберіңіз, өтінем, өзім жүрейінші. Қарашы бұны, үндемесең есіңде. Ұсталып қала жаздадық. Бұл құпияны қашанға жасырамыз? Одан да, не болып қалды? Осы сен тамақтан басқа не ойлайсың? Сонымен, енді ыдысты кім жуады? Ой, әкешім. Ау. Осымен бітті. Өткен қашып құтылам деп ойлама. Ей, ақымақ. Сіздің не айтып тұрғаныңызды түсінсем бұйырмасын. Ой, қойыңызшы. Теледидардағы полиция қызметкерлерінің әрекеттері жасанды. Шындығында қағазбастылықтан әрі аспаймыз. Ай! Кешіріңіздер, маған көмек қажет болып тұр. Кіммен сөйлессек болады? Қабат деген ай. Әкемнің мәселесімен келген едім, білесіз бе? Офицер, келіп кетіңіз. Тағы бір есерсоқ жүргізушінің кесірінен жол көлік апаты орын алыпты. Қане, кім бар? Тезірек жібер. Бірақ мырза, мұндай менен басқа ешкім қалмады. Өзіңіз айтқан едіңіз ғой. Сөзді қойды, іске кірес. Қане, тезден. Алайда мырза, мынау хаттама емес қой. Мақұл, оны кейінге қалдырып, бар деген жеріңізге барайын. Қазір. Мынау, әлгі көлік қой. Дер кезінде келдің. Жоқ, әкемді алып кеткен көлікті көрдім. Не? Оны қайдан көрдің? Мен кеттім. Сен осында күт. Жоқ, тоқта, мен де сенімен барам. Бұл қауіпті болуы мүмкін. Менде мынау бар. Ей, тоқта! Солай де, Райан. Тағы да үлкендігіңді көрсеткен түрің бе? Сондағысы менен бар болғаны 10 минут бұрын дүниеге келгені. Әне, келді. Ыдысына апарып берейін. Келе жатырмын. Саған айтқан едім ғой, Доли. Жұмыс істеп жатқанда әкемнің мазасын алмаған дұрыс. Кейінірек келіп жолық. Көлікті қашан жөндеп бере алады екен, соны сұрайын деп едім. Тексеріп көрмейінше айта алмайды. Сен бірдеңені жасырып жүргенге ұқсайсың. Тұрған жеріңнен қозғалма. Кори, біз достарымызға дауыс көтермейміз. Сен мұны жақсы білесің. Онымен сыпайы сөйлесіп кейінірек келуін өтін. Дәл қазір қолым тимей жатыр. Жарайды, онда кейінірек кеп жолығайын. Әке?
ай, өтінем, көмектесіңдер маған. Қабат деген ай, қырсық бір айналдырса шыр айналдырады деген. Тура кинодағыдай болды ғой. Бәрекелді. Құрылғының зардабы кімге тиеді екен? Ана жігіт. Оны таптым, Тобот. Ана көліктің соңына түс. Қара түсті көліктің соңына түсем. Әке? Осындасыз ба? Тобот X пен Y-ды құрастырып жатқанымда сендерді бір сәтте есімнен шығарған емеспін. Иә, екі тобот бар, және олардың басты мақсаты біздің отбасымызды қорғау. Иә, тобот Y-ға сенің төсбелгің керек, Кори. Төсбелгіңді жоғалтпаған шығарсың, ұлым. Өйткені өзіңді жекеменшік тоботың күтіп тұр. Көліктің артындағы белгіге кілтті салып, оны оталдыр, балам. Ха! Ақауы бар көлік анықталды. Не дейсің, X? Мен ол көліктің соңына түс деген жоқпын ғой. Көліктің жүргізушісіне қауіп төніп тұр. Иә, дұрыс айтасың. Алдымен оған қол ұшын беруіміз керек. Дегенмен не істей аламыз? Оған не болды екен? Талдау жасайық. Тежегіш істен шыққан, бір жеріне зақым келген. Қозғалтқышы қалыптан тыс жұмыс атқаруда. Қорытынды. Көлік бұрылысқа жетіп 30 секунд ішінде соғылады. Жақсы, тездетіп бұл оқиғаның алдын алайық. Жылдамдықты арттырыңыз. Бұл ең жоғарғы жылдамдық. Жүк көлігінен қалпаятын болдық. Жылдам, бұл бұйрық. Жылдамдықты арттырып келеміз. Мына қырсық құрылғын-ай, түзету енгізейін. Мінекей, қазір. Көлік механикалық басқарылуға көшті. Болды. Бұл сенің қолыңнан келе ме? Райын жоспар құрады. Тобот X жүзеге асырады. Нысана жақындап қалды. Мен белгі берген кезде көлігіме қарғып түсуге әзір бол. Өзіңнің несің дұрыс па? Мен олай істей алмаймын. Ертеңгі жаңалықтардың тақырыбы 7-ші даңғылдағы көлік апаты. Енді жұрт ескі көліктерін Бурунг Моторс жаңа көліктеріне алмастыратын болады. Әне келе жатыр. Тапсырма орындалды. Жүргізуші есінен танып қалды, бірақ дін аман. Тобот Y, роботқа айнал! Сонда әкем саған арнап Тобот X-тің көшірмесін жасаған ба? Тобот X-тің көшірмесі ме? Жоқ. Маған X ұнайды. Бірақ мен он сияқты емеспін. Мен одан да мықтымын. Мені оның екінші нұсқасы деп есептеңдер. Полицияға барам дегенің қалай? Бармайым деп уәде бермеп пең. Райан, әкемізді өзіміз іздеп табамыз деп айтып едім ғой. Бәрі сен ойлағандай оңай емес екенін білесің бе? Сен жағдайды қиындатудың ғана жолын білесің. Өзім де білбем. Иә, мырза, әлбетте. Автобустың шаруасын тындырып қойдым. Жоқ, ешкім көрген жоқ. Ешқандай із қалдырған жоқпын. Ей, тоқта! Қайда кетіп барасың, мен жүргізушімін? Жақсы, жер, қала орталығы. Ей, тоқта! Кори қайда? Ол маған бұйрық беру керек еді ғой. Тобот X, Y, роботқа айнал! Көлікті қалайша қайдағы бір компьютер бағдарламасына сеніп тапсыруға болады?
Бурун Моторс осы мәселені дұрыс шешкен болса, балаларымызды неге солардың қауіпсіз көліктеріне отырғызбайды? Дұрыс айта. Ашуға булыққан қала тұрғындары менің көліктерімді талап етсін. Әкем істен шыққан көліктерден түсініксіз белгілерді байқадым демеп пе? Солай деп Бәлкім сол қаскөйлердің қылмысын әшкерелемек болған шығар. Ендеше өзіміз тергеу жұмыстарын жүргізіп, бәрін анықтауға тырысайық. Жылдам! Нысана белгіленді.